Сәлем достар, баршаңызға қайырлы күн. Бұл видеода сіздерге Kaspi приложениесі арқылы интернет оплатаны қалай ашу керек, қалай жабу керек соны түсіндіретін боламын. Видеоны ұнап жатса лайк басыңыздар, каналыма тіркеле кетіңіздер. Ал ендеше кеттік. Әуелі телефонымыздан Kaspi приложениесіне кіреміз. Kaspi'ге кіргеннен кейін Мой банк бөлімін басамыз. Мой банкке кіргеннен кейін Kaspi Gold дегенді басатын боламыз. Интернет слабый, загрузка көп болып жатыр. Бұл жерде оплата по интернете дегенді басатын боламыз. Доступ и лимиты деген. Я достар, менде байқағандарыңыздай оплата интернеттің лимитін жауып тастағанмын. Өзіме керекті кезден ашамын. Ашу үшін открыть доступ деген басамыз. Бұл жерде открыть доступты бастық бізден сұрайды 25 мыңға ма, 50 мыңға ма, 100 мыңға ма деп. Маған керегі 200 мыңнан жоғары 500 мың теңгені таңдаймын. Шонбайдың курсы өткен қымбат. Применить лимит деген басатын боламыз. Применить лимит басқаннан кейін бізге SMS келеді номерімізге. Міне достар, менде интернет оплатаның лимиті ашылды. Өзімнің қажетіме жаратып болғаннан кейін бұны міндетті түрде жауып қоятын боламын. Жабу үшін закрыть доступ дегенді бассақ болады. Болды. Интернет оплатаның лимиті жабылды. Видео ұнаған болса лайк басыңыздар. Алдағы уақытта салынған видеолардың пайдалы ақпараттарды көру үшін каналыма тіркеле кетіңіздер. Қош сау болыңыздар.